Тәуелсіздік алғалы бергі кезеңде үкіметтік емес ұйымдар саны 14 есе көбейген. Бұл азаматтық қоғамның дамуына оң әсер етті. Қазақстандық ұйымдардың батыл бастамаларды іске асыруда білімі де тәжірибесі де жетерлік. Бүгін Алматыда жалғасқан 10-шы азаматтық форум барысында осындай ойлар айтылды. Демократия институттарын нығайту, адам құқығын қорғау мен өмір сүру сапасын өзгерту жайы сөз болды. Бүгінде үкіметтік емес ұйымдар қоғамның барлық саласына енген. Әсіресе әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталған мемлекеттік бағдарламалар нәтиже жүзеге асып келеді. 30 жылда үкіметтік емес ұйымдардың саны елімізде 14 есеге асты. Яғни қазір 22 мыңнан астам үкіметтік емес ұйым тіркелген ресми түрде. Біраз дұрыс айтасыз өзіңіз, оның барлығы бірдей белсенді деп айта алмаймыз. Нақты белсенді күнделікті әлеуметтік мәселемен айналысып жүрген үкіметтік емес ұйымдардың саны 5 мыңнан асады. Бұл жерде осы сан мәселесін сапа мәселесіне ауыстыру ең үлкен міндет.